Құрметті дүниежүзі тарихы пәні мұғалімдері, сіздердің назарларыңызға жаңа педагогикалық әдістерге негізделген 10-шы сыныпқа арналған дүниежүзі тарихы пәні бойынша оқу мақсаттарын жүзеге асыруға арналған бейнеролик ұсынамыз. Оқушыларды сабақ тақырыбымен таныстырыңыз. Бірінші бөлім – өркениет, даму ерекшеліктері. Бөлімше – әлем өркениеттердің тарихы. Сабақ тақырыбы – әлемдік діндер және өркениеттердің дамуы. Оқушыларды сабақтың мақсаттарымен бағалау критерийлерімен таныстырыңыз. Оқу мақсаттары әлемдік діндердің кезеңінің дамуының өзгешеліктерін сипаттау, дүниежүзілік діндердің философиялық негіздерін түсіндіру, дүниежүзілік діндердің жалпы моральды құндылықтарын анықтау. Қазіргі өркениетке байланысты дүниежүзілік діндердің даму тенденцияларын анықтау, қазіргі деструктивті дін ұйымдары мен ағымдарының қоғамға деген әсерін бағалау. Бағалау критерийлері оқушылар жасай алады. Діннің мәні мен әлемдік діндердің ерекшеліктерін анықтау. Әлемдік діндер философиясындағы жалпы азаматтық адамгершілік құндылықтарды талдау. Қазіргі қоғамдағы діннің рөлі мен орнына баға беру. Деструктивті діни ұғымдар мен ағымдардың қазіргі қоғамға теріс әсер ету мысалдарын талдау. Тақырыптың тарихи концептісі – интерпретация. Терминнің жұмыс – оқушылардың белсенділіктерін жетілдіру және олардың алдын ала алған білімдерін өзектендіру үшін олардан сұраңыз. Дін деген сөзді қалай түсінеді? Діннің қандай түрлерін біледі? Оқушылар өз ойларымен бөлісіп болған соң, оларға терминдердің түсініктері жазылған слайдты көрсетіңіз. Дін латын сөзінен тазалық, қасиеттілік, Құдайға сенгіштік, Құдайдың бар екендігіне негізделген дүниетаным мен тәртіптер жүйесі. Діннің келесі түрлері мен формаларын ажыратады. Политеизм – көп құдайларға сену, құтқа табыну. Монотеизм – бір құдайға сену. Пантеизм – құдайды табиғатпен сәйкестендіру. Оқушыларға қазіргі кезде әлемде таралған діндердің картасын ұсыныңыз. Оның мазмұны бойынша талқылау жүргізіңіз. Картамен жұмыс осы тақырыпта берілген қазіргі кезде діндердің даму тенденцияларын анықтауға арналған оқу мақсаттарын ішінара жетуге көмектеседі. Картаның мазмұны бойынша сұрақтар үлгісі. Қандай діндерді білесіңдер? Түрлі елдер мен әлем аймақтарында қай діндер кең таралған? Қалай ойлайсыңдар? Неліктен біздің заманға дейін діндер өмір сүріп келеді? Қазіргі күнгі қоғамда дін қандай қызметтерді атқарады? Неліктен біздің елді көп конфессионалды мемлекет деп атайды? Оқушыларға әлемдік діндердің картасын ұсынамыз. Оқушыларды олардың бағыттары мен ағымдарына назарларын аудартыңыз. Мысалы, христиандық дін 4 бағытқа бөлінеді. Ислам, суннизм, шиизм және хариджизм бағыттары бар деп түсіндіріңіз. Оқушыларды мәтінмен өзіндік жұмыс жүргізуге тапсырыңыз. Тапсырма: мәтіндерді оқыңыз. Бірінші мәтін – Христостың уағызы. Екінші мәтін – Мұхаммед пайғамбардың қоштасу уағызы. Үшінші мәтін – буддистердің сегізгерлік құтқарылуы жолы. Әлемдік діндер үйрететін ортақ моральдық құндылықтарды анықтаңдар. Тапсырмаға арналған дескрипторлар. Оқушы христиан дінінің моральдық құндылықтарын анықтайды, ислам дінінің құндылықтарын анықтайды, будда дінінің моральдық құндылықтарын анықтайды. Әлемдік дін ілімдеріне ортақ үштен кем емес моральдық құндылықтарды анықтайды. Осы тақырыпта қарастырылған оқу мақсаттарына жүйелі түрде жетуге арналған келесі тапсырма ұсынамын. Оқушыларға қазіргі заманғы түрлі діндерге жататын діни қасиеттердің мысалдарының суреттерін көрсетіңіз. Мысалы, Иерусалим, ислам, христиандық дін, иудаизм діндері үшін қасиетті қала болып саналады. Американың қамқоршысы деп есептелетін Бикеш Мария Гвадалупаның бейнесі. Мекке – мұсылмандардың қасиетті қаласы, афро-американдық христиандық шіркеулер. Осы қасиеттер туралы әңгімелеп беріңіз, немесе оқушылармен бірігіп талқылаңыз. Алған мәліметтерді пайдаланып, оқушылар тапсырма орындайды. Тапсырма – діндердің қазіргі уақыттағы маңыздылығын көрсету. Жұпта талқылаңыз. Неліктен ұзақ тарихи уақыт бойы жоғарыда көрсетілген діни қасиетті
қасиеттілер сақталып келеді. Талқылау бойынша қандай қорытынды жасай аласыңдар? Тапсырма дескрипторлары оқушы қазіргі қоғамның өмірдегі сақталып келетін діни қасиеттердің кем дегенде екі маңыздылықтарын анықтайды. Қазіргі қоғамның өміріндегі сақталып келетін діни қасиеттілердің маңыздылығы туралы кем дегенде бір өмірден алынған мысал келтіреді. Қазіргі қоғамдағы діннің маңыздылығы туралы қорытынды жасайды. Қазіргі деструктивті дін ұйымдары мен ағымдарының қоғамға деген әсерін бағалау оқу мақсаты бойынша келесі жұмыс жүргізіңіз. Оқушылардан сұраңыз. Қандай дінмен байланысы бар? Өзекті заманауи қоғамдық саяси мәселелер туралы білесіңдер. Осындай проблемалардың мысалы көрсетілген слайдты ұсынымыз. Мысалы, Солтүстік Ирландиядағы католиктер мен протестанттар арасындағы Ольстер мәселесі, Таяу Шығыстың босқындар мәселесі және тағы басқалары. Алынған ақпараттарды пайдаланып, оқушылар жұптық жұмыс орындайды. Не қақтығыстардың салдары? Жоғарыда көрсетілген немесе басқа да дінмен байланысты қазіргі заманғы қоғамдық саяси мәселелерді талқылай отырып, оқушыларды келесі критерийлерді пайдаланып, қоғамның дамуы үшін олардың салдарын анықтауды сұраңыз. Бірінші, проблемаға душар болған адамдардың саны. Екінші, проблеманы қамтылған аумақтар, өңірлердің аумақтылығы. Мәселенің әсер ету мерзімінің ұзақтығы. Бұл мәселе өз шешімін қанша уақыт бойы таппай келеді. Жұптық жұмыс аяқталған соң барлық сыныппен талқылау жүргізіңіз. Және оқушыларды осындай мәселелер өз салдары бойынша көбінесе болжауға келмейтіндіктің және елдер мен халықтар ұйымдар басшылығы тарапынан ойластырылған және өткір шараларды талап ететіні туралы қорытынды жасауға жеткізу керек. Дескрипторлар оқушы адамдар саны критерий бойынша кем дегенде екі дәйек келтіреді. Ауқымдылық критерий бойынша кем дегенде екі дәйек келтіреді. Ұзақтылық критерий бойынша кем дегенде екі дәйек келтіреді. Бұл тақырып бірнеше сабақ барысында оқытылады. Сабақтың бірінде рефлексия ретінде оқушыларды келесі сұрақ бойынша өз пікірлерін түсіндіруді сұраңыз. Адам затты біріктірудегі діннің рөлі қандай деп ойлайсыңдар? Бұл сұрақ оқушылардың алған білімдерін жүйелеуге көмектесетінен басқа, олардың назарын қазіргі әлемдегі діндердің біріктіруші маңызына оқушылардың назарларын аударуға көмектеседі. Осы бөлімді оқыту барысында тақырыптардың бірі бойынша үй тапсырма төменгідей болуы мүмкін. Дін тақырыбы бойынша қазіргі күнгі жаңалықтарға арналған шығармалардың бірнеше дәйектерді таңдап алыңдар. Дәптерлеріңізге қазіргі заманғы діннің рөлі мен орны туралы шағын мақала жазыңыздар. Құрметті әріптестер, ұсынылған бейнероликте 10-шы сыныпқа арналған дүниежүзі тарихы пәні бойынша оқу мақсаттардың жүзеге асыру жолдары қарастырылған, мысал сіздерге жаңартылған оқу бағдарламасын сәтті енгізуге көмектеседі деп сенеміз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Назарларыңызға рахмет.